Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен Баймағамбетова Қарша Тасболат қызы, жаратылыстану ғылымдар кафедрасының аға оқытушысы. Дүниежүзінің экономикалық және әлеуметтік географиясы пәні бойынша бүгінгі біздің қарастыратын дәрісіміздің тақырыбы дүниежүзінің шаруашылық салаларының географиясы, оның ішінде өнеркәсіп географиясы. Отын энергетика өнеркәсібі даму бойынша үшті басты кезеңге бөлінеді. Негізгі салалары көмір, мұнай, газ және қазіргі заманғы негізгі. Қазіргі кездегі өндірістік кәсіпорындар мен салалардың көлемді құрылымен олардың арасындағы байланыспен ерекшеленеді. Олар ең алдымен отындық өнеркәсіп, түсті металлургия, химия өнеркәсібі өндірілетін шикізатқа байланысты болып есептелінеді. Сондықтан әлемнің отын өнеркәсібі энергиясы дамуы бойынша осындай үш басты кезеңге бөлінеді. 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында халықаралық отын саудасы мен энергетика өндірісінде көмір басым болып есептелінді. 1948 жылдың өзінде энергияның негізгі көздерінен көмірдің үлесі 60% құраған. Бірақ 50-60 жылдары энергиялық ресурстар тұтыну құрылымы айтарлықтай өзгеріп 23%-ға дейін кеміді. Оның орнына жаңағы табиғи газды өндіру 21,5%, су энергетикасын өндіру 3%, ядролық энергияны құруды 1,5% құраған еді. Одан кейінгі жаңағы мұнай өндірісі. Қазіргі кездегі шаруашылықта мұнай мен мұнай өнімдері энергетикалық мақсатқа ғана емес, химиялық шикізат ретінде де кеңінен қолданыла басталды. Мұнай өндірісінің орташа жылдық мөлшері 3,3-3,4 миллиард тоннаны құрады. Мұнай өндіру бойынша алдыңғы қатарға мұнай экспорттаушы елдер ұйымының ОПЕК-ке кіретін Иран, Кувейт, Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірліктері, Катар, Алжир, Ливия, Нигерия, Габон, Индонезия, Венесуэла жатады. Экспортқа өндірілетін мұнайдың шамамен жартысы бағытталады. ОПЕК-ке мүше елдерден басқа Ресей, Ұлыбританияда тасымалданады. Үлкен көлемдегі мұнайды ақш шамамен 250 миллион тонна, Жапония, Қытай және Европалық елдер, Франция, Германия, Нидерланд тағы басқалар импорттайды. Мұнайдың ірі өндіруші ондығына Сауд Арабиясы, ақш, Ресей, Иран, Норвегия, Қытай, Венесуэла, Мексика, Біріккен Араб Әмірліктері мен Ұлыбритания кіреді. Газ өндірісі одан кейінгі. Табиғи газда мұнай сияқты отын және химия өнеркәсібінде шикізат ретінде пайдаланылады. Дүниежүзінде табиғи газды өндіру артып келеді және ол қазіргі уақытта өте үлкен мөлшерде құрайды. Газды ірі экспорттаушылар бұл Ресей болып есептелінеді. Одан кейін Нидерланды, Канада, Норвегия, Алжир. Газды ақш, Жапония және Европа елдерінің көп бөлігі импорттайды. Әсіресе Германия, Франция, Италия елдері. Табиғи газ құбырлары арқылы экспортталынады. Канада мен Мексикадан ақшқа, Ресей мен Түркіменстаннан, тамада елдермен Европаға, Норвегия мен Ирландыдан Европаға тасымалданады. Теңіздік тасымалдану мен газ Индонезиядан Жапонияға, Алжирден Батыс Европа мен Америка Құрама Штаттарына тасымалданады. Табиғи газды өндіру бойынша алдыңғы орында Ресей алады, одан кейін ақш, одан кейін Канада, одан Нидерланды, Ұлыбритания, Индонезия, Алжир, Өзбекстан, Түркменстан, Сауд Аравиясы, Иран және Австралия елдері алады. Ал көмір өндірісі бұл әлемдік энергия таратылуда айтарлықтай ыңғайлы. Қазіргі кезде көмірдің үлесі 4,5 миллиард тонна құрайды. Көмір дүниежүзі басқа елдерінде өндіріледі. Әлемде бәрінен көп көмір Қытайда өндіріледі. Одан кейін ақшта, Германияда, Ресейде, Үндістанда, Австралия, Польшада, Оңтүстік Африка Республикасында, Қазақстанда, Өзбекстанда өндіріледі. Көмір өндірісі бойынша дүниежүзі ірі бассейндері Апалачта, ақшта, Рурда, Германияда, Жоғары Силезия, Польшада, Донецк, Украинада, Кузнецк, Печора, кен орны Ресейде, Қарағанды көмір бассейні Қазақстан, Фушун, Қытайда бол. Көмірді ашық өндіріс әдіспен өндіру өте тиімді. Оны көбіне ақш, Австралия, Оңтүстік Африка Республикасы, Ресей және тағы басқа елдер. Ірі көмір экспорттаушылар Австралия, ақш, Оңтүстік Африка Республикасы, Польша, Канада, Ресей. Ал негізгі импорттаушылар Жапония, Оңтүстік Корея, Италия, Германия, Ұлыбритания болып есептеледі. Австралия көмірді Жапония мен Оңтүстік Кореяға тасымалдайды. ақш пен Оңтүстік Африка Республикалары Еуропалық және Латын Америкасының нарығында жұмыс істейтіндер. Дүниежүзінің электроэнергетикасына келетін болсақ, әлемдік энергетиканың өндірілуі шамамен 13,5 триллион киловатт-сағатты құрайды. Ең көп мөлшерде электроэнергиясы мына мемлекеттерде өндіріледі. Яғни ақшта 3600 миллиард киловатт-сағат, Қытайда 900, Ресейде 845, Жапонияда 930, Канада, Германия, Францияда шамамен 500 миллиард киловатт-сағат,
дамыған елдер үлесіне электр энергиясын өндірудің шамамен 65% келеді, дамушы елдерге 22% келеді, өтпелі экономикалық елдерге электр энергиясын өндірудің 13% сәйкес келеді. Әлемде барлық электр энергиясын 60%-ның көбі жылу электр станциялары береді, 20% шамамен алғанда су электр станциясы, 17% атом электр станциясы, оның сыртында 1% геотермалды энергиядан алды, ағыстардан күн энергиясы, жел электр энергиясы, яғни су электр станциялары бойынша алынады. Польша, Нидерланды мен оңтүстік Африкада, Швецияда, Бельгияда, Швейцарияда, Финляндияда, Корея Республикасында атом электр станцияларынан алынады. Су электр станциялары, су электр станциясының жұмысының артықшылығы, өндірістің экологиялық тазалығы, қолданылатын ресурстардың жаңарып тұратындығы, кемшіліктері, құрылыстың ұзақ мерзімді капиталдық шығын мөлшері өте жоғары. Сондықтан су электр станциялары әлемдік үлесі жылу электр станция мен атом электр станциясының қарқылы дамуының нәтижесінде бәсеңдеп отыр. Жылу электр станциясының басты ерекшелігі құрылыс мерзімінің аз мерзімі, жұмыстың тұрақтылығы, атом электр станциясының ерекшелігі жылу электр станциясынан жақсы таралған. Атом электр станциясы жалпы қуаты бойынша әлем елдерінде ақыш көш бастап келеді. Қара металлургия шикізаты, шойын, болат, прокат, ферроқорытпа өңдеумен дайындауды қамтамасыз етеді. Қара металлургия құрамына металлургиялық комбинаттар, шағын және кіші металлургия өнеркәсіптер кіреді. Әсіресе электротермант, болат пен ферроқорытпа кәсіпорындары ерекшеленеді. Қара металлургия шикізаты ретінде темір, марганец, хром кендері пайдаланылады. Неке дүниежүзінің шаруашылық салаларының географиясы, өнеркәсіп географиясының даму несі неке осындай.